Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі біздің сабақтың тақырыбы 140 көбейту 2, 280 бөлу 2 түріндегі жазбаша көбейту және бөлу. Судың адам өміріне қажеттілігі. Оқу мақсаты: бөліндінің бір разрядында 0 болатын кезде 3 таңбалы санды 1 таңбалы санға бөлу алгоритмін және кері амал алгоритмін қолдану. Сен 3 таңбалы санды 1 таңбалы санға көбейту және бөлу алгоритмінің жаңа түрлерін үйренесің. Судың адам өміріне қажеттілігі бойынша әңгімелесеміз. Судың пайдасы бар ма, балалар? Дұрыс. Судың адам өміріне қажеттілігі қандай? Сен адам тамақсыз бірнеше апта шыдағанымен сусыз 3-4 күн ғана өмір сүре алатынын білесің бе? Олай болса, балалар, су періштесі сендерге хат жолдапты. Хатты оқып берейін. Сәлем, достар! Су өмір нәрі деп халық бекер айтпаған болар. Сусыз тіршілік жоқ. Адам, өсімдік жануарлардың барлығы сусыз тіршілік ете алмайды. Ендеше оны ластамай, үнемдеп пайдалануға кеңес беремін. Судың қасиеттеріне тоқталатын болсақ, мен сендерге келесі жұмбақтарды жасырғым келеді. Жылт-жылт етеді, жылғадан өтеді. Бұл не деп ойлайсыңдар, балалар? Дұрыс, су. Судың сұйық күйі. Келесі жұмбақ: өзі судан жаралған, бірақ судан қорқады. Бұл не? Дұрыс айтасыңдар. Мұз. Бұл судың қатты күйі. Көзге көрінгенімен ұстасаң қолға ілінбейді. Дұрыс айтасыңдар, балалар. Бұл судың газ күйі. Ендеше судың 3 күйі бар екен, есімізге түсірдік. Балалар, су дегенде көз алдарыңа не елестейді? Дұрыс, су дегенде өзен, көлдер, теңіз, мұхиттар, мұз, қар, шық, бу деген сияқты көз алдымызға елестейді. Олай болса, балалар, жазбаша көбейту және бөлудің алгоритмына көңіл бөлеміз. Суретті қара. Мектеп жәрмеңкесіне арнап, әжесі 4 тоқаш пісірді. Тоқаштың бағасы 150 теңге тұрады. Барлық тоқашқа қанша ақша төлейді? Қанша тұратынын білу үшін бағасын санына көбейту керек. Сонда 150 көбейтілген 4. Көбейтуді баған түрінде орындаймыз. 0-ге аяқталған сандарды көбейткенде 0-ін ескермей көбейткен ыңғайлы. 5 ондықты көбейтеміз, 4-ке тең 20. 0-ді ондықтардың астына жазамын. 2-ні есте сақтап, жүздіктердің үстіне кішкене етіп жазамыз. Жүздіктерді көбейтемін. 1-ді 4-ке көбейтсе 4, ойдағы 2-ні қосамыз, шығады 6. Жүздіктердің астына жазамыз. 0 бірлікті түсіреміз. Жауапты оқимыз. 600. Ендеше 4 тоқаш 600 теңге тұрады. Машине үшін 600 теңге ақша төленсе, бір ойыншық машине неше теңге тұрады? Қалай ойлайсың? Бір ойыншық көліктің бағасын қалай табамыз? Дұрыс, 600-ді 4-ке бөлу керек. Бірінші толымсыз бөлінгішті анықтаймыз. 6 4-ке қалдықпен бөлінеді. Ендеше бірінші толымсыз бөлінгіш 6. Бөліндінің мәніне 3 нүкте қоямыз. 6-ны 4-ке бөлеміз. 1-ді қойып көреміз. Тексереміз. 1 көбейту 4 тең 4. Азайтамыз. 6 азайту 4 тең 2. Қалдық 2 бөлгіштен кем. 0-ді түсіреміз. 20 саны құралды. 20-ны 4-ке бөлсек 5.
5-ті бөліндінің мәніне жазамыз. Тексереміз. 5 көбейту 4 тең 20. 20-ны 20-ның астына жазамыз. 20 азайту 20 тең 0. Үшінші толымсыз бөлінгіш 0. 0-ді бөліндінің мәніне жазамыз. 150. Ендеше бір ойыншық көліктің бағасы 150 теңге екен. Тапсырма. Өрнектерді баған түрінде жазып шығар және тексер. Келесі дескрипторды сақтай отырып, бөлінді мәнінің ондықтар разрядында 0 шығатын жағдайдағы өрнекті мәнін табады. Бөлінді мәнінің бірліктер разрядында 0 шығатын жағдайдағы өрнекті мәнін табады. Өрнектерді көбейту амалы арқылы тексереді.